Жалғастырамыз. Тамада аумағындағы тұңғыш әлеуметтік бір тұтас құжат екі күннен кейін күшіне енеді. Бұл өзгертілген әлеуметтік кодекс. Онда адамның бүкіл өмір сүру кезеңі қамтылған. Солардың бірқатары бүгін брифингте айтылды. Бейнетіне қарай зейнеті. Енді солай болмақ. Алдағы 5 жылда базалық зейнетақы үздіксіз өседі. 190 000 теңгеге дейін ұлғаяды. Дәулетті етпесе де дәрменсіз жағдайға түсірмейді. Бірінші шілдеде енетін әлеуметтік кодекстің ерекше тұсы осы дейді сала министрлігі. Бұдан бөлек болашақ зейнеткерлерге де жаңалық бар. 2024 жылдың бірінші қаңтарынан бастап жұмыс берушілер тарапына қосымша зейнетақы жарнасы енгізіледі. Кодекс жобасына салымшылардың өз активтерін басқару құқығын кеңейтуге қатысты өзгерістер енгізіледі. Енді азаматтар белгіленген жергілікті шегінен асқан зейнетақы жинағын тек емделуге және тұрғын үй сатып алуға жұмсай алады. Салымшылардың зейнетақы жинағының 50%-дан аспайтын бөлігін активтерді басқару компаниясына бере алады және мұндай компанияны өздері таңдайды. Ал компания таңдарда абай болыңыз. Олар ұқыпты болмаса ұтыласыз. Тыйыннан теңге құраймын деп жүргенде құралақан қаласыз. Сондықтан сенімгерлік басқаруға бергенде жеті өлшеп бір кескен дұрыс. Кодекстегі кезекті өзгеріс жұмыссыз қалғандарды қолдау, бірақ шектеулі. Мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қоры 6 ай бұрынғы табысының 45% өтейді. Сондай-ақ мүгедектерге де күтім жасаушыларына да көмек бар. Поддержки лиц с инвалидностью. Мүгедектігі бар адамдарға қызмет көрсету ісіне олардың отбасы мүшелерін тарту көзделіп отыр. Бұл ретте отбасы мүшесі жеке көмекші ретінде рәсімделеді. Бұл жұмысқа еңбекақы төленеді және осы кірістен әлеуметтік төлемдер мен зейнетақы жарнасы аударылады. Мүгедектер Яндекс такси қызметін пайдалана алады. Инватакси мәселесін түпкілікті шешу үшін аталған компаниямен келіссөз жүргізілген. Бұл қызмет әзірге Алматы, Астана қалаларында мүмкін болып отыр. Ал Яндекс таксистер мен Глобо курьерлері жаңа санатқа кірді. Тәуелсіз жұмыскер ретінде салық төлейді және республикалық бюджеттен мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қоры мен сақтандыру компанияларынан төлемдер алады. Енді аталған кодексті сапалы атқаратын кадр керек. Оларға талап та күшейтіліп, мәртебесі де өседі. Нысаналы ығыл, Тоқтасын Сендерхан, Жібек, Жолы.